Саламатсыздар ма, құрметті студенттер. Бүгінгі біздің тақырыбымыз Real Gases Van der Waals Equation. Осы уақытқа дейін біз идеалды газдар мен термодинамиканың заңдарымен жұмыс жасадық. Бірақ бізде табиғатта негізгі газдар реал немесе нақты болып келеді. Оның негізгі айырмашылығы қандай? The aim of today's lecture is to know properties of real gases, difference between the real gas and the ideal gas, and the Van der Waals equation. Here's a vocabulary for a new theme. Real gas, нақты газ дейді. Volume, көлем, repulsion, тебу, attraction, тартылу, interaction, әсерлесу, do take up space, кеңістік алады, neglect, ескермеуге болады, weak, long range, әлсіз, алыс әсерлі, strong, short range, қатты қысқа әсерлі, reduce, төмендету, correction, түзету, compressibility, сығымдылық. Енді қараңыздар мына суретке, мұнда бізде молекулалар берілген, бізде реал газ бен идеал газдың негізгі айырмашылығы қандай? Идеал газда молекулалардың арасындағы қашықтық молекулалардың көлемдерінен әлдеқашан үлкен. Идеал газда молекулалар бір-бірімен әсерлеспейді. And look at the picture. Can we neglect the volume of molecules? Yes, we can, because the distance between molecules much higher than the volume of molecules. Do molecules interact with each other? No. In the first picture, they do not interact because the distance is too high. The distance between molecules is too high. Second, can we neglect the volume of molecules? Sometimes we can. Do molecules interact with each other? Partly interact. The distance between molecules is the middle. Can we neglect the volume of molecules? No, we cannot neglect the volume of molecules because the concentration is too high. Do molecules interact with each other? Yes, because the distance between the molecules is small and they can interact with each other. So, you see two pictures. In ideal gas, molecules would travel in straight lines. This is in ideal gas. B, in real gases, the path would curve due to the attraction between molecules. Мынау бізде идеал газда молекулалардың траекториясы тіке сызып. Ал реал газда олар бір-бірімен әсерлеседі. Gas molecules interact and the gas molecules occupy a finite volume. Мынау бізде идеал газ бен реал газ арасындағы негізгі айырмашылық. Мұнда мысалы бір-бірімен соқтығысып, өздерінің траекториясын өзгерту мүмкін. Real gases, deviation from ideal gas law. Why? Please think, why there are so deviations? So, molecules have volume, V minus NV. Second, molecules have attractive forces, minus A, N, P of V in square. Енді қараңыздар, идеал газдың теңдеуі мұнау бізде PV, M, M, RT. Енді реал газда бізде молекулалар реал газдарда өзінің жаңағы көлемін ескерледі. Сондықтан да жалпы көлемнен молекулалардың жеке көлем алынады NV. Және идеал газда молекулалар бір-бірімен әсерлеспесе, реал газда олар бір-біріне әсерлеседі, яғни тартылады немесе тебіледі, сондықтан мына параметрді қосамыз. Сондықтан да біз идеал газ теңдеуіне коррекциялар енгізіп, реал газдың теңдеуін аламыз. Яғни, негізгі газмен пайда болатын қысымға, молекулалар бір-бірімен тартылуымен немесе тебілуімен пайда болатын қысымды қосамыз. Көріп тұрсыздар ғой. Және В. Идеал газда молекулалардың өздерінің көлемдері есептелінбесе, мұнда негізгі газдың көлемдерінен молекуланың жеке көлемін алынады. Сонда бізде реал газдың теңдеуі шығады.
Сонмен мынау бізде ван дер вальс теңдеуі деп аталады. A, B бұл газдардың параметрі. Енді ван дер вальс константылары. Мысалы мынау мына A, B мағыналары мынау. This is for helium, neon, hydrogen, carbon dioxide, water vapor. Гелий, неон, сутегі, СО2, яғни көміртегі оксиді, және су буы. Енді келесі бізде